Осы Орскерске дау дамайға жақындамаудың алдын алудың қандай жолдары бар? Ал енді жарайды, боп қойды басымызда. Әке шешемізбен, күйеуімізбен, жұбайымыз, әйелімізбен, бала шағамызбен, көрші қолаңымызбен, туғанымызбенен қандай да бір реніштер бар болатын болса, сол нәрселерді қалай шешеміз? Осы нәрселерге асыл дінімізден, ата дәстүрімізден, өмірлік тәжірибемізден ой бөліссек деп отырмыз. Бірінші кезекте біз үшін ең маңызды нәрсе ол даудың алдын алу. Ол үшін бірінші кезекте дау деген нәрсе, кісіні өкпелетіп алу деген дүние, немесе біреудің қыс етіп ренжіп қалуы кез келген уақытта пайда болуы мүмкін құбылыс деп біз мойындауымыз керек. Жақсылық өз алдына, ал жамандық болып қалсашы деген бір дүдамал, бір сақ қалпте жүруіміз керек әрқайсымыз. Тіпті әке шешеміздің өзі бізді жай жүрегімен жақсы көруі мүмкін. Сол жүрегімен жақсы көріп, мейірленіп тұрған әке шешеміздің өзін ренжітіп алмасақ екен. Махаббаты мөлдіреп, мемілдеп тұрған жан-жарымыздың өзін қалай ренжітіп алмаймыз деген бір қам-қайғы уайымның үстінде жүруіміз керек. Негізі адамды конфликтіге алып келетін, адамды ренішке, даудамайға, ұрыс-керіске алып келетін не нәрсе? Эмоционалды ахвал. Адам баласы өзін эмоционалды ахвалдықтан, яғни бір орнықтылық, байыптылық тепетеңдігінен шығарып жіберсе өзін, ол ойламаған сөзін қасындағы жақынын айтып қояды. Күтпеген бір қатты шешімге барып қояды. Мәселен, екі балуан күресіп жатқан кезде, егер оны тепетеңдіктен кетіретін болсақ, жай ғана бір аяғымызды қоя қойып, оны жауырынға түсіруге болады. Сол сияқты кез келген адам баласы, ол жаратылыс, кез келген адам баласында ашу бар, кез келген адам баласының ішінде реніш бар, ішінде кірі бар, күнәсі бар. Сондықтан кез келген адам баласы ашу халіне кіретін болса, бір эмоционалды халге кіретін болса, ол адамнан кез келген сөз шығуы мүмкін, немесе кез келген кісіні ренжітетін жағдай туындап қалуы мүмкін. Сондықтан ақылдылықтың, мінезділіктің ең үлкен белгісі конфликтіге жеткізбей шешу мәселені. Мысалға, конфликті көбінде неден шығады? Өсектен шығады. Өсек деп қояды, біреу-біреуді жамандайды, біреу-біреуге көре алмастық қылады, сөйтіп әңгіме тарқап кетеді. Оның арты ұрыс-керіске, оның арты біріне бірі кіріп шықпай, біріне бірімен араласпай қоюға алып барады. Конфликтінің, ұрыс-керістің алдын алуының ең үлкен бір жолы адамдардың көре алмастығына, біреудің қызғанып қалуына жол қалдырмау керек. Мәселен, сіз біреулерге сыйлық беріп жатсыз ба? Егер бәріне жететін сыйлығыңыз болмаса, ана сыйлық беретін адамды оңашалап беріңіз. Жұрттың көзінше анау түсінеді ғой енді. Мынау өткен жолы алды ғой, анау болса енді жолы жоқ, бұл жолы жарайды іштен етпес деп мынаған көзінше бермеңіз, өйткені ол өткен жолы алғанын ұмытып кетуі мүмкін. Сөйтіп сол жерде ренжіп қалуы мүмкін. Ренжудің арты өкпе, өкпенің арты өсек, өсектің арты ренішке алып баруы мүмкін, конфликтіге алып баруы мүмкін. Немесе бір адамның көзінше бір адамды мақтау да конфликтіге алып келетін нәрсе. Мәселен, үш балаң отыр, үш балаңның көзінше мына балаңды қаттырақ мақтап жіберсең, ана екі баланың көңіліне кеп өкпелеп қалуы мүмкін. Сөйтіп ол балаларың саған ештеңе дей алмайды. Бірақ ана сен мақтаған балаңды мүйіздеп, немесе соған қырын қарап, әкеміз соны жақсы көреді, шешеміз соны жақсы көреді деп жек көріп қалуы мүмкін. Яғни баланың өзін жақсы көрген кезде де, енді мына балам өткен жылы жақсы оқушы еді, міне сен де тура сол сияқты жақсы оқитын болып жатыр екенсің деп, мынаны қатыстыра отырып мақтау керек. Немесе ұрысқан кезде бірнеше балаңыздың көзінше бір балаңызға ғана ұрса беруге болмайды. Егер бір балаға ұрсатын болсаңыз да, сен өткенде не қылып ең, әйтеуір Құдайға шүкір түзелдің, ал енді сенің мынауың дұрыс емес енді. Сен байқа дегендей, қасындағы адаммен қатыстыра отырып, жалпылай бәріне де жеңіл тиетіндей қылып ренжісеңіз, сонда жаңағы балаңыздың сізді жек көріп қалуының алдын алуыңыз мүмкін. Көбінде біз бір адамның көңілін өлшемей, оған не қатысы бар? Қойшы, оның не қатысы бар деп бір адамға қарым-қатынас жасаймыз да, қарым-қатынас жасаған адамымызды риза қылып, қасындағы қалғандарды ренжітіп аламыз.